Біз кітаптарға қатысты сабақтарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Осыған дейінгі 2 сабақта біз сендермен сурет салуды және анимация жасауды үйрететін бір қатар кітаптарды қарастырған болатынбыз. Енді бүгін аниматордың тұлғалық қабілет қасиеттерін дамытатын жақсы 3 кітапты қарастырамыз. Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Біздің өмірімізде біз күнделікті жасайтын әртүрлі іс-әрекеттеріміз болады. Оларды жиі жасайтынымыз соншалық, кейде оларды жасап жатқанымызды да біз ұмытып кетеміз. Мұны қазақ әдет деп атайды. Қарапайым ерте тұру, тіс шаю, кофе ішу, кітап оқу, мұның барлығы әдетке жатады. Осы орайда біздің бірінші ұсынатын кітабымыз «Мақсатты өмір» деп аталады. Бұл кітаптың авторларының айтуы бойынша адамның әдеттері оның өмірінің сапасын құрайды. Мысалға айтатын болсақ, ерте тұру, спортпен шұғылдану, уақытылы тамақ ішу, көп пайдалы кітаптар оқу сияқты әдеттер біздің өмірімізді жақсы жаққа қарай өзгертетін болса, керісінше беймезгіл ұйықтау, шамадан тыс көп тамақ ішу, немесе әлеуметтік желіде пайдасыз уақыт өткізу сияқты кейбір нашар әдеттер біздің физикалық және рухани халімізге кері әсерін тигізетіні анық деп айтады. Мұнда өз бойыңдағы нашар әдеттерді анықтап, олардан құтылудың практикалық жолдары көрсетілген. Сонымен қатар құтылып қана қоймай, жаман әдеттердің орнын қалайша жақсы әдеттерге алмастыруға болатынын да бұл кітап өте жақсы үйретеді. Сен бұл кітаптың ішіндегі барлық әдіс-тәсілдерді өзіңнің шебер маман болу жолында өте тиімді пайдалансаң болады. Кейде адам бір жұмысты ұзақ жасай берсе, шаршап шалдығады. Тіпті кейбіреулер жұмыстың ұзақтығы, қиындығы, бір сарынды болуынан жұмысқа енді қарағысы келмейтіндей бір деңгейге жетіп жатады. Келесі біздің ұсынатын кітабымыз «Поток» деп аталады. Бұл кітап жаңа жоғарыда айтқан мәселелердің барлығына өзіндік бір көзқараспен жауап береді. Кітаптың ішінде өзіңнің сүйікті ісіңді қалай табуға болады. Оны тапқаннан кейін ол ісіңнен қалай ләззат аласың. Егер жол жөнекей сен шаршап жатсаң, шабытты қайдан алуға болады деген бір қатар маңызды сұрақтарға кітап жақсы жауап береді. Егер өзінің сүйікті ісіне деген көзқарасын тағы да бір жаңартқысы келетін адамдар болса, бұл кітап сендерге өте жақсы көмекші болады. Егер сен жалғыз жұмыс жасаудан жалықсаң, немесе бір шығармашылық ортада жұмыс істегің келеді, тіпті ойыңда студиямды ашам деген мақсатың болса, келесі кітап саған арналады. Ол кітаптың атауы «Лидер және тайпа». Кітап қоғамды 5 сатыға бөледі. 5 сатыдағы адамдар өздерінің өмірге, басқа адамдарға деген ой, пікір, көзқарастарымен бір-бірінен ерекшеленеді. Кітап авторларының айтуы бойынша 5-ші сатыдағыдай ойлайтын адамдардан құралған топ әдетте биік мақсаттар мен ұлық істерді атқаруға қауқарлы болып келеді екен. Бұл кітапты оқудың арқасында сен өзіңнің және өзіңнің айналаңдағы шығармашылық топтың сапа деңгейін анықтай аласың, және де сол сапа деңгейінен әрі қарай өсуге бұл кітап көптеген әдіс-тәсілдерді ұсынады. Енді шағын сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгін біз сендермен аниматордың тұлғалық қабілет қасиеттеріне әсер ететін 3 бірдей жақсы кітаппен таныстық. Бірінші кітабымыз бізге аниматорға пайдалы әдеттерді бойымызға қалыптастыруды үйретеді. Екінші кітабымыз бізге өз сүйікті ісімізді табуды және тапқаннан кейін оны әрі қарай қалай дамыту керектігін үйретеді. Ал үшінші кітабымыз, егер шығармашылық топпен жұмыс жасағымыз келсе, өзіміздің және шығармашылық тобымыздың кәсіби деңгейін қалай өсіру керектігі туралы жақсы әдіс-тәсілдерді ұсынады. Аниматорға пайдалы кітаптар атты сабақтарымыз осымен тәмам. Егер қысқаша ғана шолып өтетін болсақ, бұл кітаптар бізге біріншіден сурет салуды үйретеді, екіншіден анимация жасауды үйретеді, үшіншіден мықты аниматор болу жолында бойымызға керекті қабілет қасиеттерді жинауды да үйретеді. Біздің сабақтарымыз сендерге пайдалы болып ұнап жатса, дәстүрден озбай, әдеттен қалмай, міндетті түрде тіркеліп қойыңдар, және де өздеріңнің анимацияны жақсы көретін, анимацияны үйренгім келеді дейтін барлық достарыңмен бөлісіңдер, ал біз сендерді келесі сабақта асыға күтеміз.